Ұлттық пантеонның бірінші кезеңін салуға 958 миллион 300 мың теңге жұмсалады. Жыл басында жобаның құрылысы үшін 287 миллион теңге бөлінген еді. Ал биылғы жылдың соңына дейін құрылысқа қарастырылған 489 миллион теңге игеріледі деп жоспарлануда. Әйтсе де жалпы пантеонның құрылыс жұмыстары ақпан айында басталып, оған бюджеттен 63 миллиард теңге бөлінген болатын. Бұл қаражатқа пантеоннан бөлек құрық портының құрылысы мен тұрғын үй құрылыс жинағы бойынша несиелеу көзделген.